Баршаңызға сәлем, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте жұмсақ, үлпілдек, бауырсақ және шелпек рецептісімен бөлісетін боламын. Дайындау әдісі өте қарапайым болып келеді. 500 мл жылы суды құйып, оған 1 ас қасық ашытқы саламыз. Сонан соң 2 ас қасық қант және 1 шай қасық тұз саламыз. Жақсылап араластырып алып, 1 ас қасық майонез және 2 ас қасық күнбағыс майын құйып араластырамыз. Сонан соң ұнды шетінен салып отырып, араластырып, қамыр болғанша илейміз. Қамырды жұп-жұмсақ болып, қайта-қайта бастырған жақсы. Сол кезде бауырсағыңыз жұмсақ болып шығады. Және де ашытқыңыз свежий болу керек. Ашытқы көне болса, наныңыз көтерілмей қалады. Дайын болған қамырымызды бетін жауып, жылы жерге қойып қоямыз. Көтерілгеннен кейін тағы бір бастырып, қайтадан жауып қоямыз. Қамырымыз дайын болды. Енді оны ұн сеуіп, жайып, дөңгелек формамен кесіп аламыз. Қамырды шамалы қалыңдау қылып жайған жақсы. Кескен бауырсақтарымызды шүрекке жайып, бетінен шүрекпен жауып қоямыз. Шамалы көтерілгенше тұрады. Бауырсақтарымыз шамалы көтерілгенше біз шелпектерімізді жая береміз. 7 нанды жайып шығып, қысып тұрған майға салып пісіреміз. Табаға күнбағыс майын молырақ құйған жақсы, себебі бауырсақтарымыз томпиып, көтеріліп, жақсы болып піседі. Tired of your trifling ways and are listening to that jackass Bray.
Міне бауырсағымыз дайын болды. Сіздер де дайындап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Лаура.